Таразда мектеп вахтерінен бастап, қала әкіміне дейін қызметтен кетуіне себепкер болған азғынға сот үкімі шықты. 13 жастағы қызды білім ошағының әжетханасында зорлаған педофил енді 25 жылын қатаң тәртіптегі темір торда өткізуі тиіс. Әрі оған химиялық кастрация жасалмақ. Жәбірленуші тарапқа төлеуге міндеттелген моральдық шығын тағы бар. Қоғамда дау туғызған деректі тергеу де сот процесі де ұзаққа созылмады. Бұған дейін сот отырысы жабық өткізілген, ал үкім оқылар күні бәріне қатысуға рұқсат етілді. Айыпталушы 38 жастағы жергілікті тұрғын, оған 13 жастағы қызды зорлады деген кінә тағылған. Бүгін оның бірде-бір туысы сотқа келмеді. Сотталушының мүгедек анасы және әпкесі бар екен. Түпкілікті оған жаңағы 25 жыл бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Оның бірінші 5 жылы жаңағы қылмыстық атқару жүйесінің қауіпсіздігі толық мекемесінде өтілуге жатады. Қалған жаңағы жазасы қылмыстық атқару жүйесінің барынша жоғары мекемесінде өтілуге жатады. Сондай-ақ ол жәбірленуші тарапқа моральдық шығын есебінде 5 миллион теңге төлеуі тиіс. Ширек ғасырға түрмеге жабыларын білсе де сотталушы ешқандай эмоция білдірмеді. Тіпті сот шешімімен келісемін, келіспеймін дегенде ишарат жасаған жоқ. Тек түсінгенін білдірді. Понятно, да? Еске салсақ, бұл сұмдық жағдай өткен жылдың қараша айында болған. 7-ші сынып оқушысы әжетханада зорланған еді. Мектеп ауласына кіріп кеткен азғынды вахтер да, инспектор да көрмей қалған. Сол оқиғаның жай жапсары бүгін айтылды. Белгілі болғаны, қаскөй қаршадай қызды әжетханаға күштеп кіргізіп, бірнеше мәрте ауыр соққы жасаған. Сөйтіп есеңгіреп қалған оқушыны 40 минут бойы азаптапты. Ал сол сәтте жәбірленушіні құрбылары дәретханаға іздеп келген екен. Дәретханаға барып, жаңағы атын атаған, бірақ жаңағы қыз сол кезде жаңағы мынау сотталушы қыздың жаңағы аузын жауып, оны қорқытып, егер де айтсаң жаңағы мойынды қайырып жіберемін деп, сөйтіп жаңағы қызға айтқан, айт сенің жаңағы ішің ауырып жатыр, сен шығармайсың деп. Сөйтіп қыз жаңағы сыртта тұрған қыздарға айтқан, сендер кете беріңдер, мен қазір барамын, мен ішім ауырып жатыр деп сөйтіп айтқан. 38 жастағы қылмыскер бұл әрекетке мас күйінде барғанын айтты. Азғын ішімдік пен есірткіге тәуелді. Сондықтан түрмеде мәжбүрлі түрде емделеді. Және оған химиялық кастрация жасалмақ. Бұдан бөлек ол 20 жыл бұрын екі досымен кәмілет жасына толмаған қызды зорлады деп айыпталған. Бірақ оны азғындыққа бармады деп, әрі жасының 18-ге толмағаны ескеріліп, небәрі 5 жылға түрмеге жабылған. Осы оқиғадан кейін мектеп вахтері мен мұғалімінен бастап білім саласының біраз басшылары қызметінен кеткені белгілі. Тіпті қала әкімінің өзі жыл орнын босатып берген. Ал бұл жағдай жамбылдық шенеуніктерге үлкен сабақ болды. Тіпті атқамінерлер ескі әжетханаларды жаңалап әлекке түскен. Сондай-ақ өңірдегі барлық білім ошақтарында қауіпсіздік күшейтілген. Руслан Әбдіхалық, Денис Храмов, КТК, Тараздан.